Быйыл Ақтөбе өңірінде алғаш рет асық атудан алаш сақасы турнирі өтті. Жарысқа қатысу үшін еліміздің әр өңірінде іріктеу жүргізілген. Нәтижесінде 20-ге жуық ойыншы финалдық кезеңде бас қосты. Қатысушылар 14 аймақтан жиылған. Сайыс 18 жастан асқандарын арасында өтті. Әр аймақтың үздіктері бас қосқан доданың бәсі жоғары болды. Алаш сақасына Павлодар мен Қарағанды облысы командасы тыңғылықты дайындықпен келген. Алғашқы кезеңде жеребе таңдаған қос құрама өкілі турнирдегі ең тартысты кездесулерін бірін өткізді. Негізгі уақыт тең ұпаймен аяқталып, қосымша минуттарда ғана Павлодарды қуаныш қабылда алға шықты. 35 жастағы азамат асық атудан спорт шебері. Бұл деңгейге 4 жылдық тынымсыз дайындықтың арқасында жеткен. Сен тұр, мен атайын деген қарсыластар ғана жиналған бұл жерде. Өздеріңіз куә болғандай, мына Қарағанды қаласының спортшымен ойнадым. Өте тартысты болды. 2-0 есебімен ұтқан мен де қосымша уақытқа дейін ойнадық. Сосын 5-6-қа дейін ойнадық. Өте тартысты ойын болды. Бізде бәсекелестік өте жоғары. Елімізде асық ату федерациясы 2011 жылдан бері жұмыс істейді. Ал Ақтөбе облысында 2 жыл бұрын құрылған. Спортшылар аз уақыт ішінде талай жетістікке жеткен. Ресми федерацияның ашылуы олардың одан сайын шыңдалуына мүмкіндік беріп отыр. Бастысы балалардың ұлттық спортқа қызығушылығы арта түскен. Барлық өңірлерде осы жарыстар өте. Одан бөлек қыздардың арасында жақында 5 асықтан жарыс болып, Семей қаласында, Астана қаласында қуанышты хабар осы Ақтөбеден барған біздің жастарымыз 5 асықтан 1-ші, 2-ші, 3-ші орынды жеңіп алып келді. Бұл да біз үшін өте үлкен дәреже, жетістік. Шарт бойынша қатысушы 6 метр жерде тұрып, асықты шеңберден шығарып жіберуге тиіс. Нысанаға дөп тигізсе, шеңберге жақындайтын мүмкіндік алады. Ал кімнің бірінші болып ататыны жеребе немесе асықты алшысынан түсіру арқылы анықталады. Осы ережелердің бәрін бекітіп, асық атуды ресми спортқа айналдыруға күш салған Жомарт Сабыржанұлы. Бұл егемендік алған жылдан бастадық, 92 жылы Торғайда, Арқалық қаласында басталды. Енді өздеріңіз көріп отқандай, қазір 20 өңірдің 19 өңірде федерация жұмыс істеп жатыр. Міне соның нәтижесі мынау алаш сақасы деген үлкен бір жобаға келдік. Жарыс жеңімпазына 300 мың теңге табысталды. Орын алғандар мен олардың бапкерлеріне қаржылай марапат қарастырылған. Спортшылар сайысып қана қоймай, игі іске де мұрындық болды. Топ жарғандар жүлделерінің бір бөлігін су тасқынынан зардап шеккен тұрғынға аударды. Осындай оң бастамалардың әрі жастардың қызығушылығының арқасында асық ату спортының ауқымы жылдан жылға кеңейіп келеді.